Балалар көркем сурет мектебі жаңа оқу жылын басқа білім мекемелері тәрізді санитарлық қауіпсіздік шараларын қолдана отырып жұмыс жасап жатыр. Бір топта саны 15-тен аспайтын жас суретшілер тәлім алуда. Мен атым Дамир Мейірім. Мен художественный мектебінде 5 жыл оқып жүрмін. Маған еркін тақырыпта сурет салған ұнайды. Бізде мектеп дистанционный болғандықтан мен көп уақытты художественный школда өткіземін. Аптасына 3 рет 3 сағаттан болады. Балалар өте бір сонда қызығушылықпен, бұрынғыдан да бір қызығушылықпен келіп, оқып, суреттерін салып, сөйтіп жатыр. Неге десеңіздер, енді барлықтарыңызға белгілі, коронавирустың кезінде балалар үйде отырып, кішкене жалығып, мектептерін сағынып, сөйткені белгілі. Сондықтан біздің мектепке сондай бір құштарланып келеді балалар. Қазір өздеріңіз көргендей, жаңа балалар осындай тығыз шығармашылықпен айналысып жатыр. Елімізде қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайларға қарамастан көркем сурет мектебі түрлі деңгейдегі байқауларға онлайн қатысып, жүлделі орындарды иеленіп үлгерген. Ауыз толтырып айтатын шығармашылық жарыстардың бірі Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойына арналған республикалық байқау. Нәтижесінде екібастұздық 4 жас суретшінің ең үздік жұмыстары Қара сөздер кітабының иллюстрацияланған басылымында жарияланды. Біздің жұмыс Кеңесхан Нұра Екібастұз дейтін көрдіңіз бе? Горбунова Алина дейді. Республика бойынша үздік деген 45 жұмыс іріктеліп алынған Қара сөздер кітабы балалар әлемді бейнелейді қоғамдық қоры және Самұрық қазына турист әлеуметтік жобаларды дамыту қорымен бірлесе отырып шығарылған. Абайдың қара сөздеріне енген балалардың жұмыстары республика бойынша 4 бала біздің мектептен енді соған біз өте қатты қуандық. Әртүрлі өнер түрлері бойынша кәсіби білім беретін көркем сурет мектебі тағы да жағымды жаңалығымен мақтан алады. Бір күн бұрын бізге сондай қуанышты хабар келді. Алматы қаласындағы үлкен көшелердің бірінде баннер орнатылмақ. Жаңа Абайдың 175 жылдығына орай сол баннерға біздің баланың жұмысын ілгелі жатыр екен, қойғалы жатыр екен. Ол енді алдын ала қуанышты хабар болғасын сіздермен бөлісіп тұрмын. Түзу сызықтардан бастап геометриялық фигураларды келтіріп жапсырмалау, мүсіндеу, мозаика сынды жұмыс түрлерімен айналысқан балалардың екі қолы да жұмыс жасайтын болғандықтан сурет салуға құштар суретшілер икемді келеді. Сондықтан бұл өнердің оң тұстары басым. Бүгінде 540 кішкентай Екібастұздық атаулы мекемеде тәлім алады және олар 40 топқа бөлінген.